Қазір интернет алаяқтық туралы ресми аудио хабарламалар мен бейне жазбалардың түр-түрі бар. Кей адамдар сақтықты ойлап, мұқият тыңдаса, енді бір мүлдем көңіл аудармайды. Мамлют ауданындағы Афонкино ауылының тұрғыны сондай ақпаратпен құлақтанып, қаскөйлердің арбауынан құтылған. Тұрғынның айтуынша, оған бейтаныс біреулер хабарласып, туысы жол-көлік оқиғасына түскенін айтқан. Полицияның атын жамылған қаскөйлер жол апатынан зардап шеккен адам ақша алса, арыз жазбауы мүмкін екенін алға тартады. Азаматшаның ойына алғашында ештеңе келмегенмен, кейін алаяқтар екенін түсініпті. Жалпы жылдың алғашқы айында облыста осындай екі факті тіркелген. Қос оқиға да бірдей сценарий арқылы жасалған.